Эфирде республикалық радионың ноғай бөлігін. Күн яқшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Басылайымыз язғы тыншайу шақта деп аталған бізім радио беруімізді. Белгілі язушымыз Ноғай Дауысы газетасының алал құлықшысы Баталбек Зитләужев бе қызықлы хабарлар язбаға икон ұсталығы бар. А бүгін бізім кішке радио тыңлашыларымызға оның мысықтың дересі деген хабарын оқып естіргіміз келеді. Бұл болған зат ақында хабар. Болат 3-ші класта оқитаған М-школада көрімлі, нызамлы оқушылардың бірісі деп саналады. Ол дерістерге себепсіз келмей бірде қалмаған, үйкон берілген сабақларды дайым толтырып тұрған. Сол себеплі де тек бесерге оқыған. Ама шөлмек әр күнде сынмайды. Сайсы, яздың ялпақ күнлерінің бірінде ол орамдағы ойынға бек алданды, ем екінші күн школаға әзірлене барады. Бақылды әдемнің қасында үреді. Сабақты ятла білсең, сені тақтаға біреуді шығармайды. Айда, елда школаға оқмай барсаң, кластағы 35 оқушыдың арасынан оқытушыдың көзі тек сені табады. Бұй елда сүйтіп болды. Үйгі берілген сабақты толтырмағаны үшін оқытушы Болаттың дневнегіне семіз екеуді салды. Школаға сөйлегі дейім оқыған еларында екеу туыл бір кере дөрт белгісінің өзінде алмаған Болат үйгі басын салпыратып келді. Алдына шыққан мысыққа да қарамады. Белгілеме керек, мысық оның ең юық досы еді. Болат оны таслаған болып, ораннан тапқан ем асыраған. Сол себепле олар бек байласқан еділер. Мысық Болатты школаға дейім озғаратаған, 5-6 дересті орамда сақлап, үйгі Болатпен бірге қайтатаған еді. Соңында Болат школаға бариятырған заманда мысықты ескі кейін салынатаған кішкей бөлмеге қапап паслады. Сүйтіп олардың қатнаслары біраз судылар. Бүгін бір затты сезгенде болып, мысық Болаттың төгірегінде көп айланды, аз шиятырған заманда баладың тізлеріне қарғып, мінді бетін қолын келады. Ама Болаттың есі дерті басқа заттайды, екеуді үйдегілерге көрсетіп олияқты. Ол дневникті екі белгісі салынған бетті ертіп алмаға, ем ясыртын ерге тықпаға тоқтасты. Тоқтасты етілді. Ертылған қағытты ол юмырақылап мысық ятатаған қуысқа сұқты. Кеште әйесі оны дневнегін қарады, бір беттің етіспейтағын сезіп, «Мында бір бет етіспейтаған де көремен шырақшым», деді. «Білмеймен, бәр бетлерді орында әділер», деді юлдыртты, Болат көздерін ерге тігіп. «Дневнегін мен мысық ойнайтаған еді, ол ертіп алып бір ерге тықпады ма екен», деп сорады ақылы құртқа. Сөйле қарайым, ол бек қытты мұры мысық деп қуанды Болат. Өз үшін явапсыз, ем тілсіз айланға артаяқ болып. Бала қолын мысықтың қуысына соқты, бірден бұғадай өкіріп қолын суырып шығарды. Мысықтың тырнағаннан оның қолында терен ызлар қалған еділер. Көрдің ме? Алдауды айванның өзі де яратпайды. Яшауында бір кереде алдама, өзіңнің шүшіңді басқаға артпаға шалыспа. Әр адам өзінің еткен заты үшін явапылықты өзі жүргізбе керек, деді әйесі Болатқа. Бала төмен салған басын көтермеді. Сүйтіп мысық оға дұрыслықтың дересін көрсетті. Соңында белгілесінші, мысық қозлаған болыпты, ол Болаттың қолын миякөйлердің үшін қорланып тырнаған екен. Болат соңнан соң бір кере де алдамаға ұмтылмады. Турашыл әдем болып өсті. Көрін болын көрейі қолпанысы, орайды құтлы басын тайыңыз қыз тотасы, қыз тотасы. Орайды, орайды, ой, талдың бұрын шайнаған нар ботасы, ой.
түнде көрінген көк еленшек. Әсілі, яны біздің кішкі радио тыңлаушыларымызды Салих Қапчаевтың «Яқшы елға» деген хабарын тыңламаға шақырамыз. Оны нұғайша көшіріп язған Ажмагомед Катаганов. Үйкен ямғырдан соң түгірік яқ тып-тынық болды. Салқын елемек ясыл көгөлендердің басларының ақырын тарайды. Күн ясырмауық ойнағандай болып, бірде бұлыттың артына ясырынып, тұрады, бірде шығады, ем өзінің алтын сәулелерін төгіп, ердің үзін яғып ярық етеді. Бір есілі кісі даңғылда тұрған балғостан шығып, ян яғына қарап, сон қостың есігін бір яғын ашып, тіреп салған сенегін алып, шен шалып баслаған еріне қарап кетті. Сол заманда күнде бұлытлардан шығып, түгірік яқты биледі.
Бір кесек заманнан соң қостан бір яс шықты. Ол пішенліктің ішінде бөденелердің ерларын бір кесек тыңлап тұрды, артына бұрылғанлай қарт атасының дәулет деген дауасына тоқталды. Қарт ерге ынтылып, мұнда шап деген де болып, ясқа қол бұлғады. Яс сол сәтлей шауып етті, ем икон еланның құйрығын көре қалды. Қорқына беріп атасына қарағанда, оның қолында бөденедің кішкей баласын көрді. «Атам еланды көресіме?» деп яс асығып. «Көремен», деді атасы. «Бөденедің баласын теңілеріне қосайын да, еланның нетегін біраз қараяқ». Бөденедің балапанларын қойы көгенелерінің ішінде тұрған ұяға салып, қарт ақыртын артқа қайтты. «Мұнда кел», деді ұлына. Біраздан соң бөденедің балапанлары сәспеклеп өзлерінің ярдам іздеген тынышсыз дауазларын шығарып басладылар. Икон морғылдым елан басын йоғар көтеріп, суағаштай бұрылып, үшкіл басынан да ұзын қара тілін шығарып, ұяға қарап тігілді. Балапанларға қорқыныш енгенін сезгендей болып, аналары ұшып етті. Қышқырқылап, ұядың қасындағы көгеленлікке қонды. Түрлі-түрлі әлемет сеслерді шығарып, ол ұядың төгерегінде ұшты. Амауға бек юақламаға болмадым. Елан десең, ойнағаным енді болды дегенше, басын қатырып, ауызын ашып, бөденедің балапанларын ысламаға әзірленді. «Соқ, атам, тіслеатр, соқ!» деп қышқырды дәулет. Кішкенекей балапанларының оң яңында сенегін ұслап тұрған қарт, ұлы айтпаса да әзіреді сол сәтлей сенегі мен еланның басына соқты. Бір-екі кере шуағаштай майысып, елан ұзына созылды. Басында әрі-бері ұшып сасқан бедіне сол сәтлей разылығын білдіргендей болып, алыс кетпей қонды. Дәулеттің бетінде қуаныш нұры енді. «Атам елан енді оларға тиекті ұл, дия», деді ұл. «Енді қайтып тисін», деді қарт. «Міне енді көрерсің шалтарадан балапанлар үйкен болып ұшып кетейіклер. Кел енді тамақлан аяқта құлығымызды көйік». Екеулері бірге қос бетке кеттілер. Оларға мүсіреу еткенде болып, көгінліктің түмінен бөденедің қунақ ері есілді. Сонан соң әр күн ерте тұрып, атасы бал шетенлерді қараған кезулерден дәулетті бөденелердің балапанларын йоқлайтаған еді. «Ясым», деді бір күн атасы, «ертен үйге қайтпаға керексің. Машалла егітлерше пішен шалдың, отын суа келіп, егі демеу етіп тұрдың. Школаға бармаға заман етті. Оқуда да сүйтіп шалыссарсың», деп сенемен. Ертесі күн дәулет атасыман амаласып, бөденедің ұясы бетіне бардым. «Ал сау қалыңыз балапанларым», деді ол оларға. «Яқшы елға» дегенше, бөденедің бес балапаны дүр деп ұшып көкке көтерділер. Шекелер атқанлар, көбелеклер ұшар.
Бәлі ұлыслар сүретін ұланыз Иконхал қауылынан 11-ші классының оқушысы анаға бағыслап язған оның сәшенесін. Ана, қайды икон өктемлікпен айтамыз біз ол сөзді. Әр инсанға ана ең де бағалы әдем болып қалады. Әр қайсымызға да ана ол яшау берген әдем. Менім анам кешелер мен тәтілі ұйқысын 10 кере бөліп, бесік тербеткен. Бұ дүниеде әрбір ана баласының нәсіплі, қуанышлы, денсаулығы игі болғанын сағынады. Бала шағымнан бетір есімде қалған анамның маған қайдайды бір елулық беріп қараған қарасы. Әлбетте анады бір тақиқаға да мұтып болмас. Менім анам жүрегімнің төрінде ең де сыйлы, өрметлі орныды тұтады. Мен өзімді өсіп келе жатырған Ясия қоға сөзімді қаратқым келеді. Тенглерім, жолдасларым, танығанларым, танымағанларым да сізге үйкен тілек. Келіңіз болияқ болса, бізді яшауға ендірген аналарымыздың замансыз шашларын ағартпияңыз. Өмірлерін қысқартпияңыз, қатерлерін де қалдырмияңыз. Сен аңыла, Юлдас, біз түн ортасына дейін кәрсіз көліклермен қыдырып жүрген шағымызда, аналар кірпік қақпай, телезеніп, тызаланып, оран баста қаладылар. Соз атлар ақында бір тақиқада мұтпаяңыз. Мен аңлайман, анамның емген сүтін өмір яшауында да ақлаяқ туылман. Болған үшін мен тағыда аңлайман. Білемен, мен анамды әрбір дайым разы етсем, көңіліне етсем, оныман айқасқан әрбір тақиқаға қуансам, төңірегінде аяз болып айланып, оның нұр төгілген жұмсақ жүзіне аяулы болып қарасам, тәтлі сөзімен оның жүрегіне дарман болып ярасам, ене сол заманда анамның емген тамаша сүтінің тек бір кішке түйірін ақыларман деп білемін.
жолдастар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшы